Ауыз тез эстафетасын мәжіліс депутаттар жалғат. Олар жабық түрде төменгі палатаның төрағасымен орын басарын сайлады. Сөйтіп, бүгінден баста бұл жауапты қызметті. Осыған дейін мәжілістің вице-спикер болған әрі полковник шені бар 65 жастағы Хабиболла Жақыпов атқаратын болды. Уважаемые коллеги, разрешите поздравить Кабилу Кабеновича с избранием на должность председателя Мажилиса парламента Республики Казахстан. Сіздерге, бәрінізге мен қолдап, осы бүгін төраға ретінде дауыс беріп, сайлап отырғандарыңызға мында бір рахмет. Енді бәріміздің де алдымызда тұрған бір мақсат. Ол деген елімізге, халқымызға адал еңбек ету. Хабиболла Жақыптың орынбасары болып Дариға Назарбаева сайланды. Ал ол басқарған әлеуметтік мәдени даму комитетіне Гүлнар Ықсанова төрайымдық етпек. Комитеттің хатшысы Майра Айсина болады.